Армстар хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуанша Саңғызы. Қазақстанда өткен тәулікте 330 адам коронавирустық инфекция жұқтырған. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше 1700-ден астам адам ем алып жатыр. 12-сінің жағдайы ауыр. Ауыр жұқтырғандардың ең көбі Алматыда тіркелген. Бүгін қаланың бас мемлекеттік санитариялық дәрігерінің коронавирустың таралуына жол бермеу аурудың алдын алуға байланысты жаңа қаулысы күшіне енеді. Тілшіміз Гүлжан Көленқызы тікелей байланысқа шығып қаладағы эпидахуал жайлы баяндамақ. Гүлжан, сіз эфирдесіз. Қайырлы күн, Қуаныш. Бұған дейін Алматы қаласының коронавирустық инфекцияның таралуы бойынша қайтадан сары аймаққа түскені хабарланған болатын. Қалада ауру жұқтырғандардың саны күн санап артуда. Қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының мәліметіне сәйкес, соңғы тәулікте 191 жағдай тіркелген. Науқастардың көбіне стелс-омикрон штамы диагнозы қойылған. Дәрігерлер жалпы аурудың белгілерімен жақсы таныс, сондықтан емдеудің ең тиімді әдістері қолданылуда. Дегенмен аурудың ең дұрыс аурудың алдын алу, сондықтан Алматы қаласының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысында көрсетілген профилактикалық іс-шаралар дәл осыған бағытталған. Атап айтқанда, құжатқа сәйкес жұмыс берушілерге жүкті әйелдерді және вакцинацияға қарсы көрсетілімдері бар адамдарды, сондай-ақ аурумен байланыста болған жандарды қашықтан жұмыс істеуге жіберу ұсынылған. Сонымен қатар қоғамдық адам көп жиналатын қоғамдық орындарда бетперде тағу ұсынылған. Алайда бүгін қалада жалпы қоғамдық көлікте бетперде тағып жүргендердің саны өте аз. Әрине, жаңа қаулының ұсыныстары міндетті емес екенін ескеру керек. Дегенмен дәрігерлер аурудың алдын алу үшін жақын уақытта шетелге шықпауға кеңес береді. Сондай-ақ осы инфекцияны ауыздықтаудың бірден бір тиімді тәсілі вакцинация екенін естен шығармау керек, дейді дәрігерлер. Тағы бүгін жалпы осы бүгін сағат 12-де санитарлық эпидемиологиялық қадағалау департаментінің қаладағы эпидахуал бойынша брифингі жоспарланған. Жаңа мәліметтерді сіздермен алдағы шығарылымдарда бөлісетін боламыз. Рахмет сізге. Бізбен тікелей байланыста тілшіміз Гүлжан Көленқызы болды. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдерінің айтуынша, әлемде кейінгі екі аптада індетті жұқтыру деңгейі шамамен 30%-ке артқан. Әсіресе Европада белең алып барады. Мәселен, Германия мен Италияда тәуліктік өсім 130 мыңнан асады. Ал Францияда тіптен бір күн ішінде 200 мыңнан аса адамның тапсырған тесті оң нәтиже көрсеткен. Мамандар вирустың қайта өршуі тез жұғатын омикрон штамының өзгерген жаңа түрлерімен байланысты екенін айтады. Коронавирус қайта өршіп барады. Дегенмен жансақтау бөліміне түсу не көз жұму оқиғаларды артты деуге келмейді. Бұл нені білдіреді? Ол вакциналардың тиімділігі жоғары екенін айғақтайды. Індеттің жаңа толқындары қайталана беруі мүмкін. Сондықтан вируспен күресте ең тиімді құрал бұл екпе салдыру екенін естен шығармау керек. Шанхай тұрғындары тағы да коронавирусқа қарсы екпе алуға міндеттелді. Өткен локдауннан енді шыққан шаһарда қайтадан вирус жұқтыру деректері тіркелді. Кейінгі тәулікте 24 науқас анықталған. Бәрі профилактикалық жұмыстар жүргізілмеген мекемелерде болған. Осыған байланысты қала билігі мұндай орындарды уақытша жабу туралы тапсырма берді. 24 миллион тұрғыны бар мегаполис коронавирус кесірінен бірнеше ай бойы локдаунда болды. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы маймыл шешегіне байланысты шұғыл отырыс өткізеді. Өйткені мамандар оның тез таралуына алаңдаулы. Соңғы дерек бойынша ауруды жұқтырғандар саны 6000-нан асады. Бұл екі апта бұрынғы көрсеткіштермен салыстырғанда шамамен екі есеге көп. Маймыл шешегі сирек кездесетін инфекциялық ауру. Науқастың дене қызуы көтеріліп, буындары сырқырайды, денесі бөртіп кетеді. Бұған дейін ол негізінен Африка елдерінде тіркеліп келген. Алайда биыл мамырдың басынан бері өзге құрлықтарда да тез тарап барады.
Бізді маймыл шешегінің тез таралуы алаңдатып отыр. Қазір ол әлемнің 58 елінде тіркелген. Деректердің дені шамамен 80% Еуропада расталып жатыр. Алдағы 10 күн ішінде шұғыл отырыс өткізу жоспарда бар. Онда мамандар қазіргі ахуалға қатысты өз бағасын береді. Бірақ керек болып жатса, шұғыл отырыс одан да ерте уақытқа белгіленуі мүмкін. Өткен жылы әлемде ашқұрсақ жүрген адамдардың саны 46 миллионға өсіп, 828 миллионға жуықтаған. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымының баяндамасында жарияланды. Сарапшылар мұндай қорытындыға әр елдегі азық-түлік себетінің құны мен халықтың дұрыс тамақтануға қол жетімділігін зерттеген соң келген. Ұйым өкілдері бұл адамзат баласы 2030 жылға қарай аштықты жою мақсатына жетпек түгілі алшақтап бара жатқанын көрсетеді деп дабыл қағып отыр. Жоба авторлары мәселенің басты себептері қарулы қақтығыстар, климаттың өзгеруі, экономикалық дағдарыстар және бағалардың өсуі дегенді айтады. Қазір бұл факторлар соңғы азық-түлік дағдарысы тіркелген 2011 жылмен салыстырғанда тіптен ұшыға түскен. Пандемия әлемде теңсіздікті күшейтіп, аштық пен күресті қиындатты. Біздің болжамымыз бойынша 2030 жылға таман 670 миллион адамға азық-түлік жетіспей, аштықтан зардап шегетін болады. Түркияда жылдық инфляция 78%-ке жетті. Бұл 1998 жылдан бері болмаған жағдай. Азық-түлік, жанармай және электр энергиясы қымбаттап жатыр. Түркия статистика институтының мәліметіне қарағанда, азық-түлік пен спиртсіз ішімдік құны соңғы бір жылда 94%-ке өскен. Ал жиһаз бен тұрмыстық техника 81%-ға көтерілген. Елдің ұлттық валютасы лира құнсызданды. Украинадағы ахуал жағдайды тіпті ушықтырып жіберген. Қымбатшылықты сезіне бастадық. Қазір бір зат сатып алу үшін 4-5 рет ойланатын болдым. Баяғыда таңдаған затымды алып, қалаған жерме баратын едім. Енді көп ақылдасатын болдым. Инфляцияның шарықтауы менің кәсібіме кері әсерін тигізді. Биыл тауарымның 20%-ын сата алмайтын сияқтымын. Жанармай мен электр энергиясының қымбаттауынан бизнесім ақсап тұр. Мал шаруашылығы саласындағы қазақстандық 19 компания өз өнімдерін Өзбекстанға экспорттайтын болды. Ауыл шаруашылығы министрі Ташкентке сапар кезінде бірқатар келісімге қол қойды. Өзбекстан астанасында түркі мемлекеттері және экономикалық ынтымақтастық ұйымына мүше елдерден кеңес өтті. Министр Ербол Қарашөкеев әріптестерімен екі жақты келіссөз өткізіп, халықаралық азық-түлік қауіпсіздігі және гуманитарлық дағдарыс мәселелері бойынша пікір алысты. Оның айтуынша, Қазақстан түркі елдеріне ауыл шаруашылығы өнімдері экспортын ұлғайтуға мүдделі. Қазір бірқатар компания жаңа нарықтарды игеруді жалғастырып жатыр. Бұған дейін Өзбекстанға мал шаруашылығы өнімін экспорттайтын қазақстандық 37 кәсіпорын бар болса, қазір олардың саны 56-ға жетті. Түрк елдерінің ауыл шаруашылығы саласындағы жалпы ішкі өнім көлемі ауқымды. Сұраныс алдағы 30 жылда қазіргіден 2 есе өсетті болжанып отыр. Агрофорумға 400-дей компания қатысып отыр. Ауыл шаруашылығы министрлері ресми және бейресми түрде де кездесті. Барлық тарап осы саладағы кәсіпкерлікті дамытуға мүдделі. Қолдау жеткілікті болса, түрк елдері бірін-бірі барлық қажетті азық-түлікпен қамтамасыз ете алады. Каспий құбыр консорциумының 30 күнге тоқтатылуы кесірінен Қазақстан 400 миллион доллар табыстан қағылады. Өткені еліміз осы құбыр арқылы шет елдерге 4,5 миллион тонна қара алтын жеткізіп отырған. Яғни жалпы мұнай экспортының 82%-ына тең. Енді еліміз бұл қиындықтан қалай шығуы мүмкін, салдары қандай болатынын Талғатбек Әбдіғожа анықтауға тырысты. Талғатбек, Қазақстан мұнайын экспорттаудың қандай балама жолдары бар екен? Сарапшылардың айтуынша, өзге бағыттар бар, алайда Каспий құбыр консорциумына қуаттылығы жағынан да, тиімділігі жағынан да әзірге тең келетіні жоқ. Тақырыпты сәлден кейін жалғаймыз. Армағайын, арнадан ауыспаңыз. Жыл басынан бері мұнай саудасынан елдің ұлттық қорына 3,1 триллион теңге құйылды. Сондай қара алтын экспортына баж салығынан мемлекеттік бюджетке 750 миллиард теңге түсті. Яғни мұнайдың қымбаттауы Қазақстанға қолайлы болды. Бірақ
экспорттағы кедергілер табысты еселеуге кесірін тигізіп келеді. Мәселен, Ресей мен Украина арасындағы кикілжінге байланысты қара теңізде мұнай танкерлерін сақтандыру құны қымбаттап кетті. Осының салдарынан Қазақстан мұнай нарықтағы бағадан 8 долларға арзан сатуға мәжбүр болды. Сондай-ақ Атырау Самара құбыры арқылы тасымалданатын мұнайымыз Ресейдің Юралс мұнайымен бірге экспортталатын болғандықтан жеңілдік 38 долларға дейін барды. Бұл жергілікті мұнай-газ компанияларын тығырыққа тіреген анық, сондықтан Қазақстан өзінде шығаратын қаралтынға КЕПКО деген жаңа атау беріп, Ресей мұнайынан ажыратып алған еді. Енді Каспий құбыр консорциумының тоқтауы бұл салаға да, ел экономикасына да үлкен соққы болатын түрі бар. Қазір енді альтернативті маршруттар іздеуде, бірақ айына 4,5 миллион тонна тасымалдайтын қазіргі таңда маршрут жоқ. Енді тек қана 1,5 миллион тон тасымалдай алатын шығармыз. Енді қазір көбінесе Баку, Тбилиси, Джейхан арқылы дейді, 20-21 жылдары біз Ақтал портынан тек 2 миллион тонна мұнай жіберіп отыратынбыз. Ол бір жылда. Ал енді қараңыз, қазір бір айда 4,5 миллион тоннаны қайда жібереміз? Осы көктемде КТК жабылғалы, Теңізшевройл Ройл компаниясы теміржолмен, цистерналармен 500 мың тоннаны әрен жіберді. Осы екі ай ішінде. Мұнай өндірісін толық тоқтату зауыттар үшін табыстан қағылу ғана емес, орасан зор шығын. Өйткені тынымсыз жұмыс істеп тұрған технологияны тоқтатып, қайта іске қосу өте қиын. Қаралтын қоймалжыңға айналып, бітеліп қалуда ықтимал. Сондықтан кен орындары бос қоймаларды толтыруға кіріседі. Нұрлан Жұмағұловтың айтуынша, олар 3-4 күнде толады. Оған дейін баламалы жолдардың мүмкіндігін барынша қарастыруға жет. Яғни Каспийде мұнай танкерлерін көптеп тарту керек. Айта кететін бір жайт, кейінгі кезде Каспий суының тартылуына байланысты айлаққа алып танкерлерде келе алмай қалған. Бұрын мұнда 20 мың тонналық танкерлер жүзетін болса, қазір 8 мың тоннадан үлкендері қайырлап қалады. Бұдан өзге Қазақстан, Қытай және Атырау Самара құбырларының мүмкіндігін пайдалануға жет. Қазақстан, Қытай құбыры 20 миллион тон. Оның 10 миллион тоннасы Ресей арқылы, Ресейдің мұнайы кетіп отырда транзитпен. Біз Қазақстан тек қана 1 миллионды әрен жіберіп отырмыз. 20 миллионнан тек қана 11 миллион кетіп отырда Қытайға. Ол қосымша 9 миллион тонна бар мүмкіндік. Атырау Самара құбырында жылына тағы 5 миллион тонна мұнайды қосуға болады. Бірақ енді ол кезде мұнайдың қашаған теңіз кен орнының мұнайын бағасы төмендейді, ол құбыр арқылы жеткізетін болсақ. Өйткені ол құбыр арқылы Ресейдің Сібірдің мұнайымен араласқандықтан шығарда мұнайдың бағасы төмендеу болады да. Мұнай экспортының азаюы елде газ тапшылығына да әкелуі мүмкін. Сондай-ақ жанармай қымбаттауы ғажап емес. Біріншіден өндіріс азаяды, екіншіден кеткен шығынды өтейтін табыс жоқ. Мәселе былай, Қазақстанда мұнай газ өндіретін зауыттарға үкімет мынадай талап қойған. Өндірістің белгілі бір бөлігін ішкі нарыққа арзан бағамен сатуы тиіс. Нұрлан Жұмағұловтың айтуынша, қазір компаниялар қара алтында ел нарығына 25 доллардан береді. Әлемде оның бағасы 100-дің үстінде. Айырмашылықты экспорттан түскен пайданың есебінен жабатын. Егер оларда экспорт болмаса, ішкі нарыққа кеткен шығынды өтей алмай қалады. Сондай-ақ мұнайдың құрамында газ болса, оны толықтай өңдеп, өзіндік құнына 10% ғана қосып, жергілікті нарыққа беруі тиіс. Ол үшін газ өңдейтін зауыт салу керек болатын. Талап өзгермесе, инвесторларды елдің мұнай газ саласына қызығушылығы төмендеуі мүмкін. Инвесторлар газ саласын дамытқысы келмейді. Өйткені қазіргі таңда тиімсіз. Сен тек қана жалпы ішкі нарыққа тапсыру керексің да газды. Ішкі нарықтағы баға өте төмен. Бензиннің бағасы да бізде өте төмен. Бірақ енді формуламен есептейтін болсаңыз, үкімет қаулысы бойынша бекітілген формуламен. Қазір мысалы бензиннің бағасы кемінде 300-350 теңге тұру керек. Кемінде. Бірақ енді халықты ойлап, енді мемлекет барысынша тырысып жатыр да, төмен бағаны ұстауда. Бұл қалай мемлекет ұстап отыр төмен бағаны? Өйткені мұнай газ компанияларын нарықтағы шағын, орта
компанияларды. Олар ішкі нарыққа мұнайды барреліне 25 доллармен өткізіп отыр. Ал мысалы экспорттың бағасы қазіргі 100 доллар болып тұр ғой. Енді көп деген компаниялар, мысалы қытайлық компаниялар шағымдануда. Әлемде мұнай арзандады. Лондонның ACE биржасында 42 айында жеткізілетін қаралтын 99 доллар 32 центтен саудаланды. Осылайша сәуір айынан бері алғаш рет қаралтынның құны 100 доллардан төмендеді. Нью-Йорк тауар биржасында WTI маркасы да арзандады. Оның тамыз айында жеткізілетін фьючерстері 95 доллар 75 центтен шамасында саудаланған. Сарапшылардың айтуынша, бағаның арзандауына коронавирусқа қатысты жағдайдың ушығуы және экономикалық белсенділіктің төмендеуі себеп болып отыр. Бүгінгі айтарым осы, сау болыңыздар. Петропавл қаласында нұрлы жер тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын дамыту бағдарламасымен салынған үйлердің шатыры жабылмай қалған. Тұрғындардың айтуынша құрылысшылар жұмысты аяқтамай тастап кеткен. Енді жаңбыр жауса жоғары қабаттағы пәтерлерге су ағады. Мәселенің мән-жайын аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы анықтап көрді. Бұл үйдің тұрғындары шатыр ауыстырылады дегенде қатты қуанған, өткені бұрынғысынан су ағатын. Бірақ қаңтар айында басталған жұмыстың бітетін түрі жоқ. Құрылысшылар соңына дейін жеткізбей кеткен, ал оларға бюджеттен бақандай 80 миллион теңге бөлінген. Мен мердігерге 2 апта бойы хабарласып жатымын. Әне міне келеміз дейді, әлі жоқ. Оларда ақша жоқ сияқты. Енді қашанға күте береміз? Көрші мекен жайдағы үйдің жағдайы тіпті жаман. Төбедете құрылысшылардың жұмыс киімдері, құрал саймандары мен әр жерде шашылып жатқан материалдарды көруге болады. Міне үйдің төбесінде жұмыс деп жүрген бірде бір адам жоқ. Құрылысшылар бәрін тастап кеткен, ал шатыр сол күйі жабылмай қалған. Қазір жаңбырдың суы жоғары қабаттағы пәтерлерге ағып, қабырғалар дымқыл тартқан. Бір қызығы, бұл үйдің тұрғындары шатырдың ауыстырылуына әу бастан қарсы болдық дейді. Нам предоставили копию протокола. Хаттаманың көшірмесін көріп талқыладық. Біздің атымыздан жалған қол қойған. Сондықтан өзіміз сауал жүргіздік. Шатырдың жөнделуіне тұрғындардың жартысына жолға қарсы болды. Бұл үйлердің шатыры мемлекеттік бағдарлама бойынша ауыстырылып жатыр. Яғни тұрғындар оған бөлінген қаржыны 15 жыл бойы бөліп төлеуі тиіс. Әкімдік қызметкерлері олар жұмысты қабылдамай сотқа шағымдан алады дейді. Сәуір айында жұмыстардың аяқталу уақыты 20 шілдеге дейін шегерілген болатын. Бүгінгі таңда егер де 20 шілдеге дейін жұмыстар аяқталмаған жағдайда жаңағы КСК өкілдері мердігер компанияны сотқа бере алады, себебі келісім шартқа сай жұмыстар аяқталған жоқ. Биыл Петропавлда тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын дамыту бағдарламасы бойынша 16 үйдің шатыры ауыстырылуы тиіс. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, хабар 24. Алматы облысында жалған таңбалары бар алкоголь өнімдерін шығарған жасырын цехті анықтады. Бұл туралы қаржы мониторинг агенттігінің баспасөз қызметі хабарлады. Тексеріс кезінде Іле ауданының тұрғыны ішімдіктерді дайындағанда санитарлық талаптарды сақтамаған анықталды. Оқиға орнында есепке алу бақылау маркалары, алкоголь өнімі, спирт және алкоголь өнімдерін құюға және дайындауға арналған түрлі заттар табылды. Қаржылық мониторинг агенттігінің Алматы облысы бойынша департаментінің қызметкерлері жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында қолдан жасалған есепке алу бақылау таңбалары бар суррогат алкоголь өнімін өндірген жасырын цехті жойды. Спирт және алкоголь өнімдерін құюға және дайындауға арналған түрлі заттар табылып тәркіленді. Аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Шығыс Қазақстан облысының Ридера қаласында туризм денсаулыққа тиімді бағытта дамып жатыр. Шахардың шетіндегі орманда ұлттық нақыштағы туристік нысан жұмысын бастады. Онда мүмкіндігі шектеулі жандар иппотерапия әдісімен оңалту шарасынан өтеді. Бұл әсіресе ерекше бала тәрбиелеп отырған ата-аналарға үлкен қолдау болды. Даша Гилева 25 жаста. Тірек қимыл жүйесі бұзылған ол осы туа бітті дертпен кішкене кезінен күресіп келеді. Дәрігерлердің айтуынша атпен серуендеу науқасқа аса пайдалы. Бұлшық еті босап, құрысқан денесі жазылады. Бұнымен қоса ойы сергіп, санасы тынышталады.
Мне очень нравилось лошадь. Маған табиғатта атқа міну өте ұнады. Өзімді жақсы сезініп жеңілдеп қалдым. Орманда атпен серуендеген керемет екен. Ал осы жердегі ең кішкене емделуші Леонид Теплинскийдің жасы бар болғаны 4-те. Атқа міну ол үшін үлкен бір жеңіс іспетті. Қуанышында шек болмады. Баласының көңіл күйін көрген анасы да ерекше риза. Первый раз покатались на лошади, ему очень. Олым алғаш рет атқа мінді, тіпті өзі жалғыз біраз серуендеді. Бірден көңіл күйі көтеріліп, мәз болды. Сондықтан жиі келіп тұрамыз деп ойлаймын. Мұндай халықтық емдеу әдісін туризм саласына енгізу оңай болмады, деді жоба авторлары. Тіпті мемлекеттен 5 миллион теңге грант жеңіп алу үшін соттасуға да тура келіпті. Мы были единственные на тот момент, которые подали в суд. Біз сол кезде осы грант бойынша соттасқан жалғыз мекеме болдық. Ақыры өзіміздің бәсекеге қабілетті екенімізді дәлелдедік. Иппотерапиямен қатар туристік нысанды ұлттық нақышта дамытуға басымдық берілді. Без карпешек. С подушками это то, о чем мечтает каждый уставший казах, наверное, не только. Бұдан былай кәсіпкерлер лагер ашуды жоспарлап отыр. Жалпы риддерде 40 бала оңалту шараларына мұқтаж. Эльмира Ахметов, Жерба Баханов, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Қарағанды облысында пантамен емде орталық ашылды. Ақтоғай ауданындағы марал шаруашылығы шілде айының ортасынан бастап емделушілерді қабылдай бастайды. Шаруашылық иесі 10 жыл бұрын шығыс өңірінен 21 бас аналыға келіп қорыққа жіберген. Қазір марал басы 130-ға жеткен. Жылдың екі мезгілінде түз тағысынан 15-20 басын табиғатқа жіберіп тұрады. Оларда қазір төлдеп далада көбейіп жатыр. Марал мүйізінен алынатын панта қаназдық, жүрек қан тамырлар ауруына және басқа да сырқаттарға ем. Болашақта өңірде туризмді дамытсақ дейді. Осылайша Алтайдың кербез сұлу кербұғысын Ақтоғайдың мақтанышын айналдырмақ. Көктемде күзде босатып отырқ, 20 бастан, 15 бастан солай. Сыртқа табиғатқа жіберіп отырқ. Қалғандары жүр осы жерде. Кісілерді шақырып, емдікке сондайға пайдаланамыз деген ой бар. Қазір өзімізде бір специалист бар, сол келеді кесуге бәріне. Түркістандық шебер Гауһарбек Күнқожаев ағаштан түрлі бұйым жасайды. Оның туындылары тек әдемілігімен емес, мән мағынасымен де ерекше. Әрбір дүниені ұлттық нақышта безендіреді. Мүсіншінің шеберханасында тілшіміз болып қайтты. Гауһарбек Күнқожаевтың үйін бейне бір галерея етуге болады. Мұндағы туындыларға көзің тоймайды. Олардың асқан ыждахаттылықпен жасалғаны көрініп тұр. Әрі әрқайсының өзіндік тарихы мен философиялық ойы бар. Мәселен, бақандай 3 жыл бойы әзірленген отан ана композициясы соның айқын дәлелі. Берді ана негізгі, ананың бейнесі. Одан кейін ананы қолтығына демеп әкетіп баратқан жәннат ананың табанасына дейді ғой. Сөйтіп Меккеге алып баратқан көріністері мынау. Мұндағы шағын ғана деген дүниелердің өзі үлкен ойды білдіреді дейді шебер. Ал мұның бәрі шығармашылық шабыттан туған туындылар. Себебі Гауһарбек ағамыздың бүкіл есіл дерті осы шеберханада. Айтуынша, бұл өнерге берілгені соншалық, кейде тіпті отбасына да көңіл бөлетін уақыт табылмай қалады. Шығармашылық жұмыс болған екен, бұл да қиын жері жұмысымен айналысуым керек, мына бәрі ойын бәрі соны тастауым керек. Ал бір жағынан жәндегенді аса уақыт шығу керек дегендей, семьяны қамтамыз ету керек, сол жаман бәріне келген кезде ана үлгірмей қаласың, мына жұмысын қалып баратқан сияқты болады, оны үзгің келмейді. Шебердің ұлдары да қазір осы өнерді меңгерген, әрі осылайша әкелеріне көмектеседі. Қазір мен мынандай жұмыстар жасап жатырмын, бұл тез дайын болады, әрі өтімінде көптеу шығару мақсатында жасалып жатқан жұмыстар. Бір жағы аса уақытымызды немізді қазір осы күнмен тауып отырмыз да, сатамыз, басқа қыламыз, көп заказдар түседі деген сияқты. Жақында шеберлер отбасы өздерінің жеке кітабын шығарды. Онда Күнқожаевтардың ірі туындылары жайлы жазылған қолөнер бұйымдарының фотосуреттерімен қатар оларды өлеңмен өріп сипаттаған автордың жазбалары да сол кітаптан табылады. Дамир Берікұлы, Рауль Ғабитов, Қуаныш Абуов, Түркістан, Хабар 24. Әйгілі әнші Боб Диланның ешқайда жарық көрмеген туындысы. Бүгін Ұлыбританиядағы Кристис аукцион үйі осы бір әннің жалғыз данадағы көшірмесін сатылымға қоймақ. Ұйымдастырушылардың айтуынша үндаспаға жазылған шығарма 600 мыңнан 1 миллион фунт стерлингке сатылады. Дилан бұл әнді 1962 жылы шығарған. Бірақ өнер иесі араға 60 жыл салып, былтыр оны қайтадан студияда жаздырған болатын. Аталған аукционда үндаспадан бөлек Антонио Страдиваридің скрипкасы мен көркем өнер туындылары да сатылымға шығарылмақ.
Енді ауа райы болжамы туралы. Бүгін еліміздің басым бөлігінде қатты жаңбыр жауып, жел күшейеді. Қазақстанның 9 өңірінде ауа райына байланысты ескерту жарияланды. Республиканың солтүстігінде, батысында және оңтүстігінде найзағай ойнап, бұршақ жауы мүмкін. Қазгидромет Қызылорда облысында өрт қаупі барын ескертеді. Бүгін Елордада да жаңбыр жауады, термометр бағаны плюс 25-ке дейін көтеріледі. Ақпараттар осындай, сау болыңыздар.